Шахар басшысы қала мектептеріндегі 100 дарынды оқушымен жүздесті. Дәстүрлі басқосуда балалар өз жетістіктерін баяндады, көкейде жүрген ойларын ортаға салды. Қала әкімі талантты ұл-қыздарға сәттілік тілеп, естелік сыйлықтарын табыс етті. Биылғы оқу жылында оралдық оқушылар халықаралық және республикалық байқаулардан олжалы оралды. Олардың арасында ғылыми ізденіске ден қойған, жаста, өнерде топ жарған ұланда бар. Кездесуге келген 100 баланың 8-і республикалық пәндік олимпиаданың жүлдегері. Соның бірі Жансая Әлиева. Қазақ тілі мен әдебиет пәнін сүйіп оқитын талапты жас. Болашағын журналистикмен байланыстыруды ойлайды. Қаламыздың 100 дарынды оқушыларының қатарына кіргеніме өте қуаныштымын. Бұл осы оқу жылға бойынғы жетістіктерімнің нәтижесі. Пән олимпиадасында қазақ тілі мен әдебиетіне қола медаль иегері және Қанипа Бітібаева атындағы олимпиада күміс медаль иегері атандым. Одан басқа оқуларға да қатысамын. Және ең үлкен ол халықаралық алаш үміті оқулар мәнерлеп оқу жарысында мен жүлделі 2-ші орынды иелендім. Бүгін біздер үшін ең керемет, ғажайып күн деп білемін. Себебі қала әкімінің қолынан осындай марапаттың алудың өзі үлкен мәртебе. Дарынды оқушылар өнерден де құралақан емес. Кездесуге шақырылғандардың ішінде Қадыр Мырзалидің 30-дан астам өлеңін жатқа білетін мектеп алды даярлық тобының шәкірті Нұрбек Жонысов та бар. Қадыр Мырзалиев досым екеуміз, шик-сикте екеуміз, үйге жылап қайтпаймыз, сөзімізге бекенбіз, апамызға айтпаймыз. Естімесе өздері айтыққанша қажеті, біліп қойса біздерді, ойнайтпайды бір жеті. Басқосуда халықаралық байқаудың жеңімпазы Әмина Кенжеғали қолөнер туындысын қала әкіміне сыйға тартты. Кейін өнер біліммен дараланған оқушыларға 15 аталым бойынша дарын 2018 сыйлығы табысталды. Шаһар басшысының құрметіне ие болғандардың ішінде спорттық додаларда өңір намысын абыроймен қорғап мәртебесін бекіткен Камилла Жоламанова мен Әлихан Каримолла бар. Мен жүзуге 5-ші жыл қатысып жатырмын. Осы алтындарым өте көп. Осы болашаққа олимпиада чемпионы болу. Мен осы қала әкімімен кездесуім бірінші рет. Мен өте қуаныштымын. Айта кетейік, биылғы оқу жылын 42977 оқушы тәмамдады. Білім көрсеткіші 61,29% құрады. 1777 түлектің 64-і алтын белгіге, 31-і үздік аттестатқа үміткер. Білім ошақтарында дарынды оқушыларды айқындап, ғылымға бейімдеуге айрықша мән берілген. Қала әкімі шәкірттердің биік мақсатқа жету жолында ұстаздардың еңбегі ұшан теңіз екенін айтып, білімді жастарға сәттілік тіледі. Дәстүрге айналған игі шара бұл жолы рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде өтті. 100 жаңа дарын есімді үлкен бір осындай шара ұйымдастырып отырмыз. Өздеріңізге белгілі, бұл елбасының көптеген тапсырмаларының бірі. Сөзімен айтсақ, біз қазір бәсекеге қабілетті жастарды, соның ішінде бәсекеге қабілетті дарынды жастарды тәрбиелеуіміз керек. Микрофон алған оқушылар іркіп қалмады. Өздерін толғандырған сұрақтарға жауап алып, еркін пікір алмасты. Республикалық ғұмыр дария байқауының көркем сөз номинациясы бойынша алтын жүлде иегерімін. Құрметті Мұрат Рахметұлы, сізге қояр сұрағым, өз қиялыңызға ерік беріп қаланы көріктендіруде мектеп қабырғасында қай пәннен алған біліміңіз көмекке келеді? Мектеп кезіндегі алған білімнің қай-қайсысы да өзінің септігін тигізіп отыр. Сүйікті пәндерімнің бірі ол физика мен алгебра болу үшінді кезінде. Физика мен алгебра. Мен өзім мамандығым экономист. Пәннің бәрі де қажетті. Бірақ соның ішінде техникалық пәндермен біз ағылшын тіліне басымдық беруіміз керек деп есептеймін. Келешек кемел білімде. Бұл білімге құштар жеткіншектердің басты ұстанымы. Дарынды шәкірттердің болашақта да биіктерден көрінеріне сенім мол. Гүлден Аюпова, Рүстем Ишанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.